Айтпақшы, тамыз айының ыстық күндерінде дастарханыңызға қып-қызыл, тәтті әрі шөліңізді басатын қарбыз келіп түскенде сіз не ойлайсыз? Көпшілігіміз бұл үлкен жидекті бақша өнімін табиғаттың нағыз сыйы деп қабылдаймыз. Жыл сайын миллиондаған адамдар қарбыз бүйректі тазалайды, токсиндерді шығарады, артық салмақтан арылтады деген сеніммен апталап тек қарбыз жеп, таза қарбыз диетасына отырады. Біз оны ең қауіпсіз, ең шипалы табиғи тағам деп ойлаймыз. Бірақ заманауи гастроэнтерология, токсикология және медициналық зерттеулер бұл тәтті иллюзияның астарында қатал шындық жатқанын дәлелдеді. Егер сіз қарбызды шектен тыс көп жесеңіз, немесе оның қауіпті тұстарын білмесеңіз, сізді мынадай шок жағдайлар күтіп тұр. Қарбыз диетасы бүйректі тазаламайды, керісінше оған адам көтере алмайтын мөлшердегі ракеталық салмақ салып, оны істен шығаруы мүмкін. Бір отырғанда шамадан тыс көп қарбыз жеу қандағы тұз, яғни натрий деңгейін күрт түсіріп жіберіп, мидың ісінуіне, сумен улануға әкеп соғады. Ал ерте піскен немесе дұрыс сақталмаған қарбыздардың ішіндегі химиялық қоспалар, яғни нитраттар адамның ағзасында нағыз улы газға айналып, тұншықтыруға қауқарлы. Армысыздар, құрметті көрермен, бұл айтпақшы арнасы. Бүгін біз бәріміз жақсы көретін жазғы тәттінің астарында жасырынған медициналық қауіптер мен қауіпті диеталардың сұмдық сырын ашамыз. Бүгінгі үлкен шығарылымда сумен улану, гипергидратация, неліктен көп қарбыз жеу ми ісінуіне және комаға келеді, фруктоза қақпаны, пайдалы жидек бауырымызды қалай май басып қалуға мәжбүрлейді. Бүйрек сынағы, шын мәнінде қарбыз бүйректі тазалай ма, әлде оны тас байлауға дейін апара ма? Бактериялық қақпан, кесілген қарбызды үйде қалай сақтау керек және неге ол бірнеше сағатта ішек инфекциясының ошағына айналады? Деміңізді ішіңізге тартыңыз. Бұл видеодан кейін сіз қарбызды кесер алдында 2 рет ойланатын боласыз. Біз суды өмір көзі деп білеміз, ал қарбыз 92% судан тұратын табиғи сұйықтық. Сондықтан көпшілік қанша жесең де бұл тек су ғой, еш зияны жоқ деп ойлайды. Бұл медицинадағы ең үлкен қателіктердің бірі, оның арты қатерлі аяқталуы мүмкін. Медицинада сумен улану, гипергидратация деген ұғым бар. Бұл қалай болады? Қарбызды шектен тыс көп жеген кезде ағзаға бір мезетте орасан зор мөлшерде сұйықтық түседі. Бұл сұйықтық қанның көлемін күрт арттырып, қандағы электролиттердің, әсіресе натрий, яғни тұз мөлшерін катастрофалық деңгейде төмендетіп жібереді. Натрий біздің ағзамыздағы жасушалардың арасындағы сұйықтық балансын реттейтін басты элемент. Қанда натрий жетіспеген кезде осмос заңы бойынша су қан тамырларынан шығып, жасушалардың ішіне қарай лап қояды. Ең қауіпті жері мидың ісінуі. Ми қатаң сүйек қабығының, яғни бас сүйектің ішінде орналасқан. Қарбызды шамадан тыс жеуден қан сұйылып, ми жасушаларына су толып, ми ісіне бастайды. Бұл кезде адамда бас ауруы, жүрек айнуы, бұлшықеттің әлсіреуі, сананың бұлдырауы басталады. Ауыр жағдайларда адам комаға түсіп, тіпті қайтыс болуы мүмкін. Әлемдік тәжірибеде тек таза су мен қарбыз диетасымен арықтаймын деп жүріп, ағзасындағы тұз балансын бұзып, шұғыл түрде ауруханаға түскен адамдардың оқиғалары аз емес. Табиғи нәрседе мөлшерден тыс кетсе, нағыз уға айналады. Көптеген адамдар қарбыз тәтті болғанымен ол қант диабетімен ауыратын адамдарға немесе арықтағысы келетіндерге зиян емес, өйткені бұл табиғи фруктоза ғой деп қателеседі. Бұл тағы бір қауіпті миф. Иә, қарбызда ақ қант, яғни сахароза жоқтың қасы, бірақ оның есесіне фруктоза өте көп. Фруктозаның глюкозадан айырмашылығы неде? Глюкозаны денедегі барлық жасушалар энергия үшін тұтынады, ал фруктозаны ағзада тек бір ғана мүше, бауыр ғана өңдей алады. Егер сіз бір мезетте жарты қарбызды жеп тастасаңыз, бауырыңызға бірден ондаған грамм таза фруктозаның цунамиі келіп соғады. Бауыры бұл мөлшерді бір мезетте энергияға айналдырып үлгере алмайды. Нәтижесінде ол не істейді? Бауыр артық фруктозаны сол жерде майға айналдырып, өз жасушаларының арасына жинай бастайды. Медицинада бұл алкогольдік емес, майлы бауыр гепатозы деп аталады. Адам ешқандай ішімдік ішпесе де, тек жаз бойы шамадан тыс қарбыз бен тәтті жемістерді шектен тыс көп жеген үшін бауырын май басып, қабыну процесі басталуы мүмкін. Бұл бауыр циррозына апаратын тікелей жол. Жазда бүкіл халық жаппай жасайтын ең үлкен медициналық қателік қарбыз бен бүйректі тазалау. Бұл әдісті интернеттегі жалған емшілер жиі насихаттайды. Олардың логикасы қарапайым, қарбыз зәр айдайды, демек ол бүйректегі құмды, тасты және токсиндерді жуып шайып шығарады.
Бірақ уролог дәрігерлер бұл диетадан өледей қорқады. Неге? Өйткені сіз бүйрегіңізді тазалап жатқан жоқсыз. Сіз оған апаттық деңгейдегі салмақ, яғни нагрузка түсіріп жатырсыз. Сіз бір отырғанда 1-2 килограмм қарбыз жеген кезде сіздің бүйрегіңіз қалыпты жұмыс режимінен шығып, төтенше жағдай форматына ауысады. Ол қандағы сұйықтық балансын сақтау үшін бар күшімен суды сыртқа айдай бастайды. Егер сіздің бүйрегіңіз 100% сау болса, ол бұған төзеді. Бірақ егер сіздің бүйрегіңізде өзіңіз білмейтін кішкентай тастар немесе құм болса, нағыз тозақ басталады. Қарбыздың зәр айдағыш күшті әсері бұл тастарды орнынан күштеп қозғайды. Тас зәр шығару каналына түсіп, оны бітеп қалады. Медицинада бұл бүйрек шаншуы деп аталады. Бұл ауырсыну сондай сұмдық, дәрігерлер оны әйелдердің босану толғағынан да ауыр деп бағалайды. Адам есінен танып, жедел жәрдеммен реанимациядан бір-ақ шығады. Сонымен қатар, созылмалы бүйрек жетіспеушілігімен ауыратын адамдар үшін қарбыз тікелей өлім қаупі. Олардың ағзасы артық суды шығара алмай, сұйықтық өкпеге жиналып, өкпенің ісінуіне алып келуі әбден мүмкін. Табиғи қарбыздың пісу маусымы тамыз айының ортасы мен қыркүйек, бірақ біз оны маусым мен шілдеде ақ жей бастаймыз. Бұл химияның табиғатты зорлауы. Фермерлер қарбызды тез өсіріп, салмақ қосу үшін оны нитраттармен, яғни азотты тыңайтқыштармен шамадан тыс қоректендіреді. Қарбыз нитратты өз ішіне губка сияқты сіңіріп алатын рекордсмен өсімдік. Сіз осы химиялық қарбызды жегенде не болады? Асқазанға түскен нитраттар микрофлораның әсерінен әлдеқайда улы қосылысқа, нитриттерге айналады. Нитриттер қанға өтіп, гемоглобинмен байланысқа түседі де оны метгемоглобинге айналдырады. Бұл нені білдіреді? Сіздің қаныңыз оттегіні тасымалдау қабілетінен айырылады. Адамның ішкі органдары тұншыға бастайды. Әсіресе бұл кішкентай балалар үшін өте қауіпті. Олардың еріндері көгеріп, тыныс алу қиындап, ауыр улануға ұшырайды. Ал ең сұмдық күнделікті қателігімізді айтайын ба? Базардан қарбыз алғанда оны кесіп көру, немесе үйде жартылай жеп, қалғанын тағамдық қабықшамен, яғни пищевая пленкамен орап, тоңазытқышқа салып қою. Қарбыз жерде өседі, оның сыртында миллиондаған бактерия, соның ішінде ішек таяқшасы, сальмонелла және листерия өмір сүреді. Сіз оны сабындап жумай, пышақпен кескен сәтте, пышақтың жүзі бактерияларды қарбыздың сыртынан ішіне, қып-қызыл тәтті етіне кіргізіп жібереді. Қарбыздың іші бактериялар үшін мінсіз инкубатор. Онда суда, қант та бар. Ал егер сіз оны пленкамен жауып қойсаңыз, сіз бактерияларға жылыжай жасап бересіз. Небәрі бірнеше сағаттың ішінде бактериялар мыңдаған есе көбейіп, қарбыз нағыз биологиялық қаруға айналады. Міне достар, біз бүгін сіздермен бірге ең сүйікті, ең пайдалы көрінетін жазғы тәттіміздің артында жасырынған медициналық қауіптердің бетін аштық. Қарбыз улы емес, бірақ адамзаттың ашкөздігі мен надандығы оны уға айналдырады. Медициналық норма бойынша ересек адамға бір күнде жеуге рұқсат етілген қарбыздың мөлшері бар болғаны 200-300 грамм, бір немесе екі кішкентай тілім, ал біз оны жартылай кесіп алып, қасықпен үңіп жейміз. Табиғат заңында кез келген дәрі мөлшерден асса уға айналады. Келесі жолы жазда базардан қарбыз алып, оны кесер алдында оның ішіндегі қант пен судың көлемін, бүйрегіңіздің шамасын және бактериялардың қаупін еске түсіріңіз. Сіз осы күнге дейін қарбызды қалай сақтап келдіңіз? Пленкамен жауып тоңазытқышқа қоясыз ба? Пікірге міндетті түрде жазып кетіңіз. Егер бұл видео сіздің көзқарасыңызды өзгертсе және ағзаңызды қауіптен сақтап қалса, лайк басып достарыңызға, әсіресе қарбыз диетасында отырған таныстарыңызға жіберуді ұмытпаңыз. Бұл айтпақшы арнасы. Айналамыздағы жасырын әлемнің шок фактілерін бізбен бірге танып, миыңызды кеңейтіңіз.